Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен ерекше әдіспен жасалынатын Наполеон тортын жасап көрсететін боламын. Дәл осы рецепті мен еш жерден кездестірмедім. Менің отбасыма өте қатты ұнады. Сіздер де міндетті түрде жасап көріңіздер. Және де менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Ең алдымен бізге ұн және де салқын сары май қажет болады. Толық мөлшері төменде описаниеда жазулы тұр. Енді ұнымыз бен сары майымызды қолдың көмегімен жақсылап үгітеміз, яғни үгітілмелі қамыр жасаймыз. Осындай түйіршіктелген қамыр шығу керек, сонда тестамыз дұрыс шығады. Енді осы үгітілген қамырдан 3 пиала бөлек тарелкаға салып алып қоямыз, ол алдағы уақытта қажет болады. Ал қалған қамырымызға морозильникте тұрған салқын суымызды құямыз. Және де бір жұмыртқамызды 4 жұмыртқаның сарысын қосамыз. Және де уксус менде 70% қостым. Егер де сіздерде 9% болса, содан бір шай қасық қоссаңыздар болады. Және де кішкене тұз саламыз. Және ұн салып, қатты да емес, жұмсақ та емес, қамыр илейміз. Қамырымызды пакетке салып, жарты сағатқа тындырып қоямыз. Кейін қамырымызды алып, дөңгелектеп жаямыз. Және де алдында алып қойған крошкаларымызды дәл ортасына саламыз. Және де екі шеттерін қайырып, тағы да жаямыз. Осы әдісті 3 рет қайталаймыз. Үшінші бөлікті салып болғаннан кейін қамырымызды қайырып, тоңазытқышқа немесе морозильникке 10 минутқа салып қоямыз. Морозильникте қамырымызды алып осылай 6 бөлікке бөлеміз, және де бір бөлігін осылай жаямыз. Противенге салып, осылай артық жерлерін кесіп алып тастаймыз. Шанышқымен кесуді ұмытпаймыз, және де осылай пеште қызарып піскенше пісіріп аламыз. Енді осылай 6 корж шықты, енді кремін дайындаймыз. Бұл тортқа кез келген крем үйлесе береді. Мен қарапайым үй жағдайында қолданылатын кремді көрсетемін. Бір банка сгущенка және сары майымызды жақсылап миксерлеп аламыз. Оның үстіне 5 ас қасық варенкамызды қосып, оны да жақсылап миксерлейміз. Және корждарымыздың үстіне осы кремді жақсылап жағып шығамыз. Артық қалған корждарды осындай пакетке салып, оқтаудың көмегімен майдалап аламыз. Қатты майдалаудың да қажеті жоқ, кішкене бөліктерге бөлінсе болды. Осы үгітілген қамырмен тортымыздың сыртын қаптап шығамыз. Торт кремді өзіне жақсы сіңіріп алу үшін үстін осылай видеодағыдай етіп бассаңыздар болады, және ауыр затпен бір түнге бастырып қою керек. Дәл осы рецептпен сіздер де жасап көріңіздер, ауызда еритін торт болып шығады. Және де менің каналыма тіркеліп, пікір қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.